Мен Ревпова Антонина Алексейқызы, Атырау облысы Қазақстан халқы ассамблеясы ассамблея жастарының төраға орынбасары. 16 маусым Әкелер күні мерекесіне орай мен де өзімнің әкемді құттықтағым келіп отыр. Менің әкем Ревков Алексей Константинович. Ол Атырау облысы Қызылқоға ауданы Сағыз ауылында туып өскен. Менің әкем өте қарапайым, адал жүрек иесі. Мен өз әкемді мақтан тұтамын. Және осы уақытқа дейін қанаттыға қақтырмай, тұмсықтыға шоқтырмай, өзінің 4 баласын мәпелеп өсірді. Менің әкем өте адал дос, ешқашан кісінің қолын қайтармаған адам. Мен бүгін әкелер күнімен шын жүректен құттықтаймын. Әкешім, сізге мол бақыт, байлық тілеймін және денсаулық тілеймін. Деніңіз сау болсын, отбасыңыз аман болсын. Сіздің қыздарыңыз, сіздің балаларыңыз сізді ешқашан жерге қаратпайды.